Barchaga salom do'stlar, sizlarмен sport жаңалықтары videoni bosamiz burun arnaga kelib videoga like bosuvdi unutmangizlar. Eng so'nggi жаңалықтар tek qana bizde bo'ladi. Aydos Erbosunұлы ma'lumdeme жасады. Екінші орта салмақтағы қазақстандық боксшы Aydos Erbosunұлы комада шыққаннан кейін әлеуметтік желіде жазба жариялады деп хабарлайды. Боксшы келген хабарламалардың скриншоттарын жариялап, алаңдап қолдау білдіріп отырған отандастарына алғыс білдірді. Осыған ұқсас SMS-тер көп келген екен. Барша қолдап жатқан халқыма рахмет. Алла қаласы мықты болып ораламыз сөзсіз. Алла жазса алар, асуымыз әлі де алда, деп жазыпты Ербосынұлы. Еске салайық, 6 қараша қазақстандық боксшы кубалық Давид Маррельден нокаутпен жеңілген болатын. Супер орта дивизиондағы жекпе-жекте WBA титулы сарапқа салынған еді. 12 раундтық нокауттан кейін Айдостың шұғылы түрде Миннеаполис қаласындағы ауруханалардың біріне жеткізіліп, оған миына қан кету диагнозы қойылып, жасанды түрде комаға түсіріп, операция жасаған еді. Өзбектен шыққан Олимпиада чемпионы баспен ұрған қарсыласын бір соққымен құлатты. 2022 жылға Олимпиада чемпионы Баходыр Жалолов кәсіпқойда кезекті айқасын өткізді. ақштың Карсон қаласында өткен айқаста ол америкалық Кертис Харпермен жұдырықтасты. Ауыр салмақтағы айқас 10 раундтық есептелген болатын, бірақ 4-шісінде аяқталды. Жалолов қарсыласын бір соққымен құлатты. Харпер аяққа тұрғанымен торшы жекпе-жекті тоқтату туралы шешім шығарды. Кертис 3-ші раундта да бір құлап алған болатын. Еске салайық, Жалолов 2019 жылы әлем чемпионы және 3 рет 2017, 2019, 2021 жылы Азия чемпионы атанған. Сіздермен спорт жаңалықтары болды. Арнаға тіркеліп видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ең соңғы жаңалықтар тек қана бізде болады. Баршаға рахмет достар.